Ассаламу алейкум, эфирде жаңалықтар студияда Азамат Әбілқайыр, сурдоудармада Жанбота Сәрсенбаева. Бүгін президент Қасым Жомарт Тоқаев үкімет басшысы Асқар Маминді қабылдады. Премьер-министр елдің экономикалық даму үдерісі жөнінде баяндады. Сонымен бірге Асқар Мамин әлеуметтік маңызы бар тауарлардың бағасын тұрақтандыру бойынша жүргізіліп жатқан жұмыстар мен инфляцияға қарсы іс-қимыл шараларына тоқталды. Атап айтқанда ауыл шаруашылығы өнімдерінің бағасын тұрақтандыру сауда желілері мен отандық тауар өндірушілер арасында ұзақ мерзімді келісім шарттар жасау, тауар айналымын қаржыландыруды және тұрақтандыру қорына көбірек азық-түлік сатып алу шаралары мәлімделді. Бұдан бөлек үкімет басшысы қазіргі эпидахуалға қатысты ақпарат берді. Сенатта жаңартылған құрамдағы өңір депутаттық тобының отырысы өтті. Аталған топтың жұмысындағы негізгі бағыттардың бірі өңірлерді дамытуға қатысты ұсыныстар әзірлеу. Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев мемлекет басшысы өңірлерді дамытуға баса мән беріп отырғанын, соған байланысты депутаттардың алдында маңызды міндеттер тұрғанын айтты. Аймақтардың әлеуметтік экономикалық дамуындағы теңсіздіктерді азайту, олардың қаржылық дербестігін арттыру, ауылдарды өркендету, өңірлердің инфрақұрылымын шаңғырту мәселелері сөз болды. Мұның бәрі президент жүктеген міндет. Мемлекет басшысы өңірлік саясатты жетілдіруге, облыстардың әлеуетін және бәсеке қабілеттілігін арттыруға баса мән беріп отыр. Таяуда ғана президентіміз ұлттық жобалар тізбесін бекітіп, үкіметке нақты міндеттер жүктеді. Ұлттық жобалардың бірі қуатты өңірлер ел дамуының драйвері деп аталатынын білесіздер. Осы орайда депутаттық топ өзіне берілген өкілеттіктер аясында президент тапсырмаларының іске асырылу барысына бақылау жүргізе алатынын атап өткен жөн. Сондай-ақ осы салада заңнамалық ұсыныстар әзірлеу мүмкіндігін де тиімді пайдаланасыздар деп ойлаймын. Вакцина алмағандар жұмыстан еш төлемсіз шеттетілуі мүмкін. Жұмыс берушінің осындай хақы бар. Ол жөнде бас мемлекеттік еңбек инспекторы Төлеген Оспанқұлов мәлімдеді. Оның айтуынша, қазір денсаулық сақтау министрлігінің арнайы санитарлық нормасы күшіне енді. Құжатта міндетті вакциналаудан өтпеген адамды жұмысқа жібермеуі керектігі көрсетілген. Екпе алмағандар ПТР тест тапсыруы тиіс. Егер аталған талаптар орындалмаса, жұмыс беруші қызметтен шектей алады және ешқандай ақы төлемейді. Тек екі жақты келісім болса ғана айлықтың жарысын немесе ең төменгі еңбекақы мөлшерін беруі мүмкін. В соответствии с нормой трудового кодекса. Осыған қатысты сауалдар өте жиі кездеседі. Еңбек кодексінің талаптары бойынша жұмыс берушілер республиканың немесе өңірдің бас санитар дәрігерінің қаулысын негізге ала отырып, вакцина алмаған және ПТР тестіден өтпеген жұмысшыларды еңбекке араластырмау керек. Денсаулық туралы кодекс бойынша бас санитар дәрігердің қаулысын орындау міндетті. Сондықтан қазіргі таңда жұмыс берушілер вакцина алмаған жұмысшыларды еңбектен шеттете алады. Тіпті жұмыстан шеттетілген уақытта айлық төлемеуге де құқығы бар. Солтүстік Қазақстан облысында карантин тәртібі күшейтілді. Өңірде соңғы екі аптада 2000 адам ауырып қалған. 51 науқас жансақтау бөлімінде. Аққайың, Айыртау, Мағжан Жұмабаев аудандарында вирусты жұқтыру деректері 2-2,5 есеге көбейіп кеткен. Облыс әлі де қызыл аймақта. Бүгінгі күнге дейін 230 мың адам вакцина салдырған. Салтанатты еселік отбасылық іс-шаралар, яғни банкеттер, үйлену тойы, мерейтойлар сияқты мерекелерді өткізуге тыйым салынады. Адамдар көп жиналатын конференциялар, форумдар, ойын-сауық және өзге де іс-шараларға рұқсат етілмейді. Павлодар облысында соңғы тәулікте ауру жұқтырудың 202 дерегі тіркелген. Қазіргі уақытта 1200-ден астам науқас стационарлық ем қабылдап жатыр. Сонымен қатар осы күнге дейін бірінші компонентті 370 мыңға жуық адам алды. Ал болжам бойынша ревакцинация 90 айында басталуы мүмкін. Бұған дейін оң динамика байқалып еді, бірақ бүгінгі жағдай көңіл көншітпейді. Инфекциялық стационарларымыз тәулігіне 120-дан астам науқасты қабылдап жатыр. Иммундау шаралары жоспарлы түрде іске асып келеді. Бүгінде вакцинаның алғашқы компонентін 900-ге жуық тұрғын алды.
Ал Көкшетауда коронавирусқа шалдыққандардың қатары азайып келеді. Індет екпінінің төмендеуі соңғы тәуліктерде байқалған. Мәселен, осыдан бірнеше күн бұрын қалада күн сайын 40 шақты адам аталған ауруда жұқтыратын болса, қазір күніне 25 адамнан инфекция анықталып жатыр. Өкінішке орай ауырып жатқандардың 99% екпе алмағандар. Қазір облыс орталығында 70 мыңға жуық адам коронавирусқа қарсы вакцинаның бірінші компонентін алған. Өткен тәуліктерде өлім жітім тіркелген жоқ. Қазір ауруханаларым 83%-ке жүктелген. Пандемияны тоқтататын бір ғана жол вакцинация. Қалада 12 жерде екпе салдыру бекеті жұмыс істеп тұр. Одан бөлек шаһардың әр ауданын аралайтын бір жылжымалы кешен бар. Өзгеде ақпараттар, Австралияның Виктория штатында локдаун алынып тасталады. Сидней мен Мелбурнға шетелден келетіндер міндетті карантинге жабылмайды. Жаңа шара 1 қарашада күшіне енеді. Айта кетейік, 5 миллион тұрғыны бар Мелбурндағы локдаун әлемдегі ең ұзақ карантин болды. Қатаң шектеулер 262 күнге созылған. 90.5% of Victorians have now had a first dose. Виктория штатындағы жасы 16-дан асқан тұрғындардың 90.5% вакцинаның бірінші дозасын, ал 71.1% екінші дозасын салдырды. Сондықтан бұдан бұлай біз локдаунды аяқтап, қала мен штат аумағында емін-еркін жүруге мүмкіндік беретін шараларды қолғаламыз. Осы кәрі құрлық елдері Еуроода құрамына кірмейтін мемлекеттердің вакциналау сертификатын мойындау жөніндегі жұмыстарды жылдамдату керек. Брюссельде өткен саммиттің алғашқы күнінде Еуроода елдерінің жетекшілері осындай мәселе көтерді. Айта кетейік, осы уақытқа дейін одаққа мүше елдердің ішінде тек Венгрия ғана Қазақстанның вакциналау төлқұжатын мойындаған. Себебі ресми Будапешт Еуропада бірінші болып ресейлік Спутник V вакцинасын қолдануға рұқсат берген. Сонымен қатар қазақстандықтар бүгінде Германия, Польша мен Италия елдеріне шолады. Бұл елдер емделуге, оқуға немесе жұмыс істеуге келген азаматтарды қабылдайды. Басқа жағдайларда шетелдіктер Еурокомиссия мақұлдаған вакцинаны салдырған болуы керек. Танымал актер Олег Болдуин фильм түсіріп жатқанда кинооператорды атып тастады. Қайғылы оқиға актерлар мылтықтан оқ ататын эпизод кезінде болған. Оператор әйел адам екен. Ал мылтық кәдімгі оқпен оқталған болып шықты. Ауыр жарақат алған 42 жастағы әйел ауруханаға бірден тікұшақпен жеткізілген, бірақ дәрігерлер аман алып қала алмады. Фильм режиссерінің де бұғанасына оқ тиген. Полицияның мәлімдеуінше актерға әзірге ешқандай айып тағылған жоқ. Ресейдің Рязан облысында оқ дәрі өндіретін Эластик зауытында жарылыс болды. Ақпарат көздерінің хабарлауынша оқиғадан 16 адам қаза тапқан. Жарылыстан кейін ғимаратта өрт шықты. Мамандар 160 шаршы метр аумақты қызыл жалынға оранғанын айтады. Елдің төтенше жағдайлар министрлігі технологиялық процестің дұрыс орындалмауынан жарылыс болғанын айтады. Тергеу ісі басталды. Белгілі болғандай, жарылыс кезінде цехта 17 жұмысшы болған. Пәкістан Ауғанстанға жалпы құны 280 миллион долларға гуманитарлық көмек береді. Бұл қаржы негізінен дәрі-дәрмек пен медициналық құрал жабдық сатып алу үшін бөлінеді. Сонымен қатар ресми Исламабад ауған бизнесмендер үшін екі шекараны ашады. Кәсіпкерлер Пәкістанда визасыз 30 күнге дейін жүре алады. Бұдан басқа Кабул мен арадағы әуе рейстері қайта жандануы мүмкін. Біз Ауғанстанның уақытша үкіметін қаржылық және экономикалық жағынан қолдауға шешім қабылдадық. Ауған саудагерлері жеміс-жидек пен көкөністің барлық түрін біздің елден импорттай алады. Бұл тұрғыда оларға кеден жағынан ешқандай талап қойылмайды. Оңтүстік Суданда соңғы 60 жылда болмаған су тасқыны болды. Табиғат апатынан мыңдаған тұрғын далаға қалған. Біріккен ұлттар ұйымының босқындар ісі жөніндегі агенттігі келтірген мәліметке сәйкес, су тасқынынан бас аяғы 700 мың кісі зардап шеккен. Жылдың аяғына дейін Ақтауда Евразиялық өндірістік логистикалық базасының құрылысын бастау жоспарланды. Бұл туралы Қытайдың Ляньюнган қаласында өткен арнайы конференция барысында белгілі болды. Қытай мен Каспий жағалауындағы мемлекеттер арасында мультимодельді жеткізу жүйесі Ляньюнган және Ақтау айлақтарын байланыстырады. Логистикалық қызметтер көрсетумен қатар қазақстандық айлақта құрастыру мен өңдеу кәсіпорындарын салынып, шекаралық сауда жүреді.
Жоба арасы 8000 шақырым. Ақтау мен Ляньюнган айлақтарының артықшылықтарын үйлестіруге арналған. Тауарлар Қазақстан аумағы арқылы Каспий жағалауындағы елдерге, Кавказ, Таяу Шығыс пен Шығыс Еуропаға және кері бағытта Қытай мен Азия тынық мұхит аймағына тасымалданады. Бұл жобаның негізгі мақсаты жалпы Каспий өңірінің мен Қытайның Шығыс өңірі және Шығыс Азия елдері арасындағы сауда жаңа сауда бағдарларын, жеткізу бағдарларын жасақтау, сосын жаңа тауар айналымын іске асыру. Европалық және Шығыс Азиялық елдерінің компанияларымен келіссөздер жүргізген болатын. Олар да бұл дәлізге өте жоғары қызығушылығын білдіріп жатыр. Қос айлақта қоймалар, өнім шығаратын және өңдейтін цехтер мен халықаралық теміржол терминалдарын салу жоспарланған. Жобаны халықаралық қаржылық даму институттары қаржыландыруға ниетті. Құрылтайшылардың айтуынша, бұл жобаның тұрақтылығы мен тиімділігін қамтамасыз етеді. Болашақта кәсіпорын өз жұмысының ауқымын кеңейтпек. Болашақта осы жоба іске асқаннан кейін Қытай мен Еуропа арасындағы пойыздар Каспий теңіз арқылы өтуі үшін Ақтаудың қолайлы географиялық орнын пайдаланғымыз келеді. Бұл пойыздар Ляньюнганнан ғана емес Қытайдың өзге қалаларынан да қатынайды. Ақтаудан теңіз арқылы Бакуге, Алодан Еуропаға жүреді. Бизнес өкілдерінің пікірінше, бұл Маңғыстау облысының экономикасына елеулі пайда әкеледі. Еуропаға қатынайтын пойыздар айлақтың өткізу қабілетін арттырумен қатар, Қазақстанның транзит әлеуетін көтеріп, жаңа жұмыс орындарын құрады. Жобаның тек бірінші кезеңін іске асыру үшін жергілікті тұрғындар арасынан 100-ге жуық маман тарту көзделіп отыр. Өзге жағынан бұл екі айлақ арасында байланыстарды бекітуге өз септігін тигізеді. Ақтауда біріктірілген жеткізу жүйе базасын салу қос қалаға логистикалық мүмкіндіктерін дамытуға көмектеседі. Біз сауда экономикалық, ауыл шаруашылық, мәдени гуманитарлық, білім және туризм салаларында байланыстарымыз бен ынтымақтастығымызды дамытуға ниеттіміз. Болашақ инвесторларды жобамен таныстыру үшін Ляньюнган қаласында арнайы конференция өткізілді. Онда қос өңір арасында сауда экономикалық ынтымақтастықты дамыту жолдары талқыланды. Қазірдің өзінде кәсіпкерлер Ақтау айлағында құрастыру және өңдеу кәсіпорындарын ашуға қызығушылық танытып отыр. Әнел Еділқызы, Ботагөз Сырғабаева, Хабар 24, Қытай. Өзгеде ақпараттар. Шығыс Қазақстан облысы Күршім ауданында заңсыз алтын өндірген Хван деген жеке кәсіпкерге 175 мың теңге айыппұл салынды. Бұл компания жер қойнауын игеруге мүлде рұқсаты болмаса да өзен арнасын бұрып, ұлттық қорықтағы қылқан жапырақты ағаштарды тамырмен қопарып тастаған. Ал алтын қазумен айналысатын келесі дағы бір компанияның да суды ластаған анықталды. Оған экологтар 240 мың теңге айыппұл салған. Қос компанияның алтында қазып өңдеу кезінде Күршім мен Марқакөл өңіріндегі өзендерді өріске ластағаны белгілі болды. Экологтар алтын қазушылардың қызметін әлі тексеріп жатыр, сондықтан айыппұл сомасы алдағы уақытта өсуі мүмкін. Егер табиғатқа миллиондаған теңге зиян келтіргені дәлелденсе, қылмыстық істе қозғалуы мүмкін. Әзірше бүлінген жерді қалпына келтіруге міндеттелді. Қазір ол бәрін қалпына келтіру керек, өзің табиғаттың, өзің көрсетілген биологиялық ресурстарын бәрін қалпына келтіру керек. Ол жұмысты өзі атқарады, біздің департамент экология оған бақылауын нәтижелеп жүргізеді. Жылу магистралінің құрылысында көз жұмған азаматтың ісі қайта қаралады. Айта кетейік, оқыс оқиға Петропавл қаласында болды. 14-ші қыркүйек күні құрылыс алаңында жұмысшы қаза тапты. Алайда апатқа кінәлілер жазаға тартылмады. Тіпті туыстарына көңілді айтпаған. Осыған қатысты әріптесім орталық коммуникациялар қызметінде арнайы сауал қойды. Бас мемлекеттік еңбек инспекторы Төлеген Оспанқұловтың айтуынша, бұл жағдайды құзырлы министрлік қазір өз қадағалауына алған. Жұмыс беруші қолданыстағы талаптарды өрескел бұзған анықталды. Мәселен, марқұм келісім шартсыз жұмыс істеген және қорғаныс құралдарымен қамтамасыз етілмеген. Комиссия почему-то, которая расследовала данный несчастный случай. Арнайы комиссия қайғылы жағдайда өндіріспен байланыстырған. Біз кеше ғана солтүстік Қазақстан облысындағы еңбек инспекциясымен байланысқа шығып, істі қайта қарау жөнінде тапсырма бердік. Енді ол біздің министрлік қадағалауында болады. Тиісті тексерістерді жүргізіп жағдайға әділ баға беріледі.
Бүгін таңертең Алматы халықаралық әуежайында жеңіл автокөлікпен соқтығысып алған ұшақ бортында Қайрат футбол клубының ойыншылары мен бапкерлері болған. Бұл ақпаратты клубтың баспасөз қызметі растап отыр. Абырой болғанда ешкім зардап шеккен жоқ, ал ұшақ ішінде сәл кідірген соң ойыншылар клубтың базасына кеткен. Естеріңізге сала кетейік, Бакудан ұшып келген ұшақ отандық әуе компаниясына тиесілі. Бұл туралы әуежайдың баспасөз қызметі хабарлады. Ұшақ қанатының астында қалған әуежайдың арнайы көлігі болып шықты. Оқиғаға байланысты сотқа дейінгі тергеу басталды. Международный аэропорт. Алматы халықаралық әуежайы бұрылу бағытымен 14-ші автотұрақ маңындағы жолдың қиылысында ұшақтың әуежайға тиесілі көлікпен соқтығысқанын растайды. Ұшақ Flyjet KZ компаниясына тиесілі. Әуе кемесі Бакуден бүгін таңғы сағат 6:42-де келіп қонды. Зардап шеккендер жоқ, қазір тергеу жүріп жатыр. Ақсу ауданындағы Қапал ауылының учаскелік инспекторы 9 жастағы баланы құтқарып қалды. Оқиға қазанның 18 күні болған. Сабақтан келген жеткіншек үлкендер жоқ кезде өздігінен тамақ пісірмек болған, газды тұтатқанда аяқ астынан от лап ете қалады. Оқыс жағдайдан шошынып қалған ол жуынатын бөлмеге барып тығылған. Алаулап жанған өрттен үйдің үшін түтін басқан. Сол кезде оқиға орнына келген тәртіп сақшысы есікті бұзып ішке кіріп, жанып жатқан үйден баланы алып шыққан. Артынша өрт сөндіруге кіріскен. Оқушының қазір жағдайы жақсы. Жапа шеккен отбасы үйін қалпына келтіріп жатыр. Балақайды құтқарған Нарқұлан Дәулетхан есімді азамат. Осы жылы облыс полицейлері жалпы әр түрлі жағдайға душар болған 6 адамды құтқарған. Біздің міндетіміз жаңағы адамның өмірін құтқарып қалу, адамның құқығын қорғау. Мен өзімнің істеген ісімді ерлік деп санамаймын. Өйткені менің орнымда әр ер азамат жаңағы адамның қолынан келетін іс деп білемін. 5 ұлымыз бар, соның ішіндегі ең тәттіміз, кенжеміз. Осының өмірін сақтап қалғанға біз мыңда бір алғысымыз шексіз, шынын айтамыз. Хабарымызды жалғастырамыз. Еліміздегі жоғары оқу орындарында комплаенс қызметі енгізіледі. Бұл сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыруға бармақ басты көз қысты әрекеттердің алдын алуына мүмкіндік береді. Бұл туралы бүгін Алматыда өткен сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясат тұжырымдамасының жобасын талқылауға арналған жиында айтылды. Білім саласында жемқорлық фактілері жиі тіркеледі. Сондықтан жемқорлыққа жағдай жасайтын барлық тәуекелдердің алдын алып, академиялық адалдық принциптерін қалыптастыру керек дейді жиынға қатысушылары. Қазір ғылыми диссертациялар ұлттық ғылыми сараптама орталығында антиплагиатқа тексеруден өтеді, сондай ақ ашық түрде онлайн форматта орғалады. Мұның өзі жемқорлыққа жол бермеудің бірде-бір көрінісі деп атап өтті білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов. Ал сыбайласы қанықталған жағдайда бірінші басшы қызметінен кетеді. Мы, честно говоря, сильно разбираться не будем. Жемқорлық фактілері кездескен жағдайда себеп салдарын іздеп жатпаймыз. Мұндай жағдайда жоғары оқу орнын басшысы тікелей жауапты болады. Тіпті жұмыстан шығарылуы мүмкін. Қазір профессорлық оқытушылық құрамның айлық жалақылары айтарлықтай өсті. Оқытушылар 200 мыңнан кем алмайды, ал профессорлардың жалақысы 350-400 мың теңгеге өсті. Бұл шарада жемқорлықты болдырмау мақсатында жасалды. Елорда әкімдігі келер жылы тұрғын үй аулаларын абаттандыру бойынша азаматтардан өтініш қабылдай бастады. Республикалық науқанға өзге өңір тұрғындары да қатысады. Әр қазақстандық азамат өз ұсынысын тұрғылықты жері бойынша әкімдіктің ресми сайты арқылы береді. Если ребенок падает, обязательно получил травму. Сейчас вот посмотрите, даже сделаны классики для девочек. Елордадағы бұл аула халық қатысатын бюджет жобасы аясында абаттандырылды. Қала бюджетінен шамамен 35 миллион теңге жұмсалған. Ойын баласына қажет барлық құрылғы бар. Әткеншек, сырғанауға арналған төбешік, әмбебап тренажерлар бұрын соңды болмаған футбол алаңына дейін осында. Аула таспен өріліп, айналасы асфальтталған. Все конструкции уже были старые. Бұрынғы ауладағы барлық құрылғының тозғы жеткен еді. Жаңарту үшін әкімдікке хат жаза бастадық. Содан кейін әкімдік атынан урбанистер хабарласты. Белсенді тұрғындармен кездесіп, жаңа ауланың жоспарын құруды ұсынды. Қуана келістік. Гаухар тұратын ауланың жарықтандыру жүйесі де жөнге келді. Өсіп тұрған талдардың топырағына дейін жаңартылған. Үй артындағы автотұрақ та кеңейтілді. Кез келген ауланы осылай жаңғырту үшін жергілікті тұрғындардың 10-нан астам проценті келісімін беруі керек. Бізде интернет сайт бар ауданның, соған берсе болады. Ол жерде мекен жайды жазу керек, және де
сол ауланың немесе участоктың сол кездегі текущий состояние дейді, сол жағдайын түсіріп, фотоға түсіріп, өзінің идеясын, планын жасап жіберсе болады. Биылғы жылы 1,5 миллиардқа жуық ақша жұмсалды. 57 аулаға. Жалпы аудан бойынша осы жылы 12 мың шаршы метр аумаққа тас, 19 мың шаршы метрден астамына асфальт төселді. 200-ден астам темір гараждар алынып, оның орнына 150 көлікке шақталған автотұрақ салынды. Жоспардағы 7 қоғамдық кеңістіктің қазір 3-і пайдалануға берілді. Ал келер жылы Байқоңыр ауданында 75 ескі аула абаттандырылмақ. Мейірлан Алтынбек, Ерлан Наурызбаев, Хабар 24, Елорда. Бүгін Елордада күн құбылмалы, синоптиктердің болжамынша қар аралас жауын шашын болуы ықтимал, желдің жылдамдығы секундына 15-20 метрге жетуі мүмкін. Түнде ауа температурасы 0 және 2 градусқа дейін төмендейді, күндіз термометр көрсеткіші 4-6 градусқа жетеді. Демалыс күндері күн райы сәл де болса жылып, 11-13 градусты құрайды. Ел аумағында ауа райы құбылмалы болады деп күтіліп отыр. Әзірге айтарымыз осы, аман сау болыңыздар.